Өткен жылы Қазақстан мен Оңтүстік Корея Республикасы арасындағы тауар айналымы 1,5 миллиард теңге шамасында болды. Әлемдік қаржы дағдарысына қарамастан, қос елдің кәсіпкерлері өзара әріптестік қарым-қатынасты одан әрі дамытуға мүдделі. Корея Республикасы Қазақстанда өз ісін ашқан шетелдік инвесторлардың алғашқы ондығына кіреді. Инвестициялар негізінен экономиканы дамытатын машина жасау, электроника мен фармацевтика сынды салаларға бағытталған. Жалпы инвестиция көлемі 4 миллиард доллардан асты. Бүгінгі таңда Корей тарапы Қазақстан билігінің бизнесті дамытуға жасаған жеңілдіктеріне қызығушылық танытып отыр. Әлемдегі мұнай бағасының арзандауы екі ел арасындағы экономикалық байланысқа әсер етті. Бірақ біз осындай кездесулер арқылы жаңа жобаларды іске асыру жоспарларын жасаймыз.